осы Астана қаласының төңірегінде бұзық қаласы, орта ғасырлық бұзық қала жұртының бар екендігін біреу біледі, біреу білмейді. Негізінде осы тағы да осы археология этнология кафедрасының ең алғашқы меңгерушісі болған белгілі мынау қазақ халқындағы әлгі алтын адамды тапқан Кемел Ақышев деген ағамыз осы алғашқы кафедра меңгерушісі болған. Осы Астана төңірегінде сақ ерте темір дәуірлерінің қола дәуірінің ескерткіштерін зерттеп жүріп осы жолмен келе жатқан кезде бұзық деген қаланың тарихи деректерде Әлкей Марғұланның жазбаларында басқа да саяхатшылардың жазбаларында бар екенін білген, бірақ та соны таба алмай жүрген. Содан ана қорғалжын трассасымен келе жатқан кезде оңға қарай түсіп кететін жолды көріп Ильинканың тұсында, содан кейін осы жолмен жүріп көріктеп жүріп келе жатқан кезде үлкен жайылма суға жолығады да, содан кейін сол судың ортасында кішкентай арал сияқты жерден бір кішкентай археолог болғаннан кейін қала жұртының орнын байқайды. Содан кейін оны ары қарай қазба жұмыстарын жүргізу нәтижесінде оның 10 жылға жуық осыған мемлекеттен ақша бөлініп зерттеулер жүргізілді. Және оны тарихи деректермен де жазба деректермен салыстыра зерттей отырып оның кәдімгідей орта ғасырлық бұзық қала жұрты екендігі анықталып отыр. Бұл яғни орта ғасырда қазақ хандығына дейінгі кезеңнің өзінде бастау алып қазақ хандығы дәуірінде де өмір сүрген орта ғасырлық қала болған, қалашық. Яғни бұл сонда бұл Астана жай бір далаға кеп орныға салған біздің астанамыз емес, ол көне дәуірлердің өзінде осыдан сан ғасырлар бұрын орта ғасырлық қала болған. Бұл және бір анау орта ғасырлық қала дегенде оңтүстік өңірлердегі сияқты Отырар, Түркістан, Сайрам сияқты керемет қаланы елестетуге болмайды. Бұл дала төсіндегі көшпенді өмірге бейімделген тек жазғы уақытта келіп қоныстанатын мынау керемет жайлау сияқты жер, негізінде өз байқасаңыздар Астананың төңірегі сол жерге жаз жайлау жататын қонатын анау бозық көлінде аққу ұшып қаз қонған айналасы қоршалған жаздық пастбище дейді, сондай киіз үйлері тігіліп бірнеше үйлері бар, сарайлары бар қоршалған өзі қалашық болған осы бозық қалашық. Бұл нақты қазір деректермен де археологиялық жағынан тұрғыдан дәлелденген. Бұның мәліметтерін археологияға 50-ден артық адамның бас сүйектері, көптеген қыш ыдыстар, анау глазурный дейді көзәйнекті әртүрлі әшекей бұйымдар табылып жатыр. Бұның барлығын біз осы облыстық әкімшілікке ұсынып алдағы экспода осы жерде етін ауыл қалыптастыру, орта ғасырлық қала жұртының орнын ары қарай жандандыру мақсатында анау Сапар Искаков деген меценат көмектесемін деп отыр. Біз мына облыстық әкімшіліктен қолдау табатын болса, қалалық әкімшіліктен қолдау табатын болса, осыны сол экспоға келген кезде біздің көне Астананың жұрты осы жерлерден бастау алғандығын көрсететін кәдімгі караван сарайлар тоқтайтын көріністер көрсетіп үйлерді тігіп тастап шағын базарлар орта ғасырлық ұйымдастыруға болады. Соларды алдап жоспарлап жатырмыз.